21-ші ғасыр біз ғаламтордың ғасыры дейміз. Осы ғаламтордың бір жағынан оң жағы болса да, оның теріс жағы да міндетті түрде бар. Ғаламтордағы осы бір дәстүрлі емес діни ағымдарда, деструктивті діни ағымдардың жақтаушыларының уағыздар қазір өте көп. Біздің қазіргі кездегі мына жастардың көбісі теріс ағымдарға бой алдырудың ең басты себептерінің біреуі бұл. Дінді дұрыс емес адамнан немесе ғаламтордан іздену, яғни тірі адамнан емес, яғни визуально, виртуально іздену дінді. Әрине, кімнің қандай адам екенін ол дінді ізденіп жүрген адам білмейді. Жас адамның немесе бір дінді ізденіп жүрген, кәдімгідей бір суысындап жүрген адам ол кезде ақ қараны ажырата алмайды. Өйткені ода сондай бір көңіл күй болады психологиялық тұрғыда. Не айтып жатса да, әйтеуір соны миына сіңіріп, сонымен жүрегімен қабылдап, іс жүзінде соны көрсетуге тырысады. Ұстазы жоқтың ұстазы шайтан дейді. Бұл жастардың көбісі тірі ұстаз емес, көбіне осы виртуалды ұстаздардан білім алады, ілім алады. Саралайтын адамдар, бір сарапшылар болмаса, ертеңгі күні жастар осыған бір бой алдырып қоюы да мүмкін. Егер қоғамымыз бүгінгі күннен бастап алдын алу шараларын бастамаса, ертеңгі күні бір отбасы болса, ертеңгі күні екінші отбасы болады, осылайша бір айда бір қоғам болуы мүмкін, бір жыл немесе 10 жылда бір ел күйреуі де мүмкін. Қауіптің алдын алу шаралары ретінде дәстүрді ұлықтау, ұлттық құндылықтарды ұлықтау, сонымен қатар мына әдет-ғұрыпты сақтау, насихаттау секілді бабалардан келе жатқан бүкіл дүниелерді біз жүзеге асыратын болсақ, онда біз ол псевдо-сәләфилік бағыттар болсын, ол талибан болсын, ол немесе диобандилік мектеп болсын, олардың ешқайсысы бізге бір келе алмайды деп ойлаймын.